Молдова мен Қазақстан арасындағы тауар айналымы соңғы 3 жылда 10 есеге дейін төмендеген. Басты себеп логистика мәселесі мен кеден одағының санкциялары. Олқылықтың орнын толтыруға транскаспийлік көлік дәлізінің құру көмектесе алады. Екі жақты қарым-қатынастың болашағы жайлы келесі бейнематериалды. О баста 200 миллионға есеп құрған Қазақстан мен Молдова арасындағы тауар айналымы бүгінде тек 20 миллион долларға ғана шығып отыр. Ұзақ достық және іскерлік қарым-қатынасты ескергенде әрине бұл көрсеткіш екі тараптың да көңілінен шықпас анық. Молдовадан Қазақстанға экспортталатын тауарлардың 80% жеміс-жидек, көкөніс, консервілер мен танымал Молдова шарабы құрайды. Ал Молдовада Қазақстанның химия саласындағы өнімдері, түрлі препараттар мен минералдар сұранысқа ие. Бірақ қазір екі жақтың да тауар айналымы еді қысқарған. Бұл әрине мемлекеттердің экономикасына айтарлықтай әсер етіп отыр. Логистика очень дорогая. Логистика өте қымбат. Қазақстанға тауар тасымалдау үшін, немесе керісінше Латвияға экспорттау үшін қойылған шектеулер қиынға соғып отыр. Сол себепті алдымен екі елдің қарым-қатынасына қатысты транзит мәселесін шешу керек. Егер логистика мәселесі оңынан шешілетін болса, онда соңғы 3 жылдағы дағдарысты жоюға болады. Одан бөлек, Молдова мен көлік қатынасын реттеп алған соң, Қазақстан жаңа нарықта ашуға да мүмкіндік алады. Я считаю, что перспективным направлением будет. Молдова мен қарым-қатынас болашаққа бағыт болатынын білемін. Менің ойымша, ол жердің жақсы географиялық жағдайын ескере отырып, біз Молдова арқылы Балқанға тауар тасымалдай аламыз. Қазақстандық астық, мұнай, газ, бұлар шығыс Еуропа мен Балқан елдеріне тікелей инвестициялардың бір түрі болмақ. Мемлекетаралық қатынастардың дамуына тек экономикалық емес, әлеуметтік саладағы байланысты әсер етпек. Наш акцент. Біздің басымдық әлеуметтік мәдени шараларға қойылған, біз халықтың осал топтарына белсенді түрде көмектесеміз. Сондай-ақ, интернаттарға жүйелі түрде материалдық, техникалық тұрғыда қол ұшын беріп тұрамыз. Осы жылдың сәуір айында Қазақстан мен Молдова басшылары кездесіп, екі жақты ынтымақтастықтың маңызды мәселелерін талқылаған еді. Бірақ сарапшылардың айтуынша, тауар айналымын жақсарту үшін саяси ерік жеткіліксіз. Бұл жерге бизнестің қызығушылығы керек. Очень интересно, как... Біз Еуропа елдері сияқты мүдделіміз, себебі Қазақстан үлкен нарық. Ал біздің халықтың басым бөлігі нарықтық бағыттағы Қазақстанның мүмкіндіктерінен хабарсыз. Мәселен, біз үшін Молдовадағы Қазақстанның әлеуеті қызықтырады. Өйткені сіздерде капитал бар. Сондықтан Молдова Қазақстанға іскерлік серіктес ретінде қызығушылық танытатыны заңдылық. Экономикалық көрсеткіштерді реттеуге болады. Қолайлы жағдайларда Молдова мен Қазақстан бір жылдың ішінде аяққа тұрып, бұрынғы қалпына келе алады. Бұл билік өкілдері мен сарапшылардың пайымы. Жансұлу Дүйсенәлі, Анапана Шук, Хабар 24, Молдова Республикасы.